28 мың ақтөбелік үй кезегінде тұр. Азаматтарды баспанамен қамтамасыз ету бағдарламаларының аясында 7 жыл ішінде облыста 86.500 пәтер салу жоспарланған. Оның ішінде несиеге және жалға берілетін тұрғын үйлер бар. Биылдың өзінде қалада 1405 пәтер пайдалануға берілмек. Есет Батыр ауданында 424 пәтер салынады. Олардың барлығы жалға берілетін баспана болмақ. Несиеге берілетін тұрғын үйлердің де құрылысы қарқынды. Мұнда жалпы ауданы 55.000 шаршы метрден асатын 846 пәтер беріледі. Сонымен қатар енді ескі құрылыс бітпей жаңа үйлер салынбайды. Алдымен енді осы тұрғын үйлерді бітіріп алмай, келесі тұрғын үйлерді бастауға қаражат жағы тапшы, соған байланысты осы мына бірінші бастаған үйлерді бітіріп алуы керек біз. 9 қабатты үйлердің де құрылысы басталды. 448 пәтер несиеге беріледі. Құрылыс келесі жылы аяқталады. Тағы 7 көп қабатты үй жобалау сатысында. Сақалды құрылыстарға да көңіл бөлініп жатыр. Үлескерлер мәселесі де назарда. Жалпы үлестік проблемалық тұрғын үйлердің бізде 11 тұрғын үй бар. Оның жалпы 540 отбасы өздерінің 3,5 миллиардтай қаржысын салып, қазіргі таңда осы қылмыстық істер жүргізілуде. Бірақ дегенмен біз оларды шешуге жол картасын анықтадық. Сол жол картасы бойынша инвесторларды тарту арқылы жұмыстарды жалғастырып жатырмыз. Егер де коммерциялық тұрғын үй салып жатырған құрылыс компанияларының үлестік құрылысты тартуға рұқсат болмаған жағдайды оларға ақша салуға болмайтындығын назарларыңызға жеткіземіз. Салынып жатқан үйлердің бәрі эконом-класс деңгейінде. Амангелді Атабайұлы, Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.